Елбасы жолы Астана фильмі үлкен экранға шықты. Жексенбі күні аймақта туындының алғашқы көрсетілімі болып, оған облыс әкімі бастаған жұртшылық өкілдері қатысты. Киноның авторы белгілі режиссер Ахан Сатаев. Шығармада елорданың Алматыдан Астанаға көшуі кездескен кедергілер мен атқарылған ауқымды жұмыстар баяндалады. Болған оқиғазымен түсірілген фильмде еліміз үшін сындарлы кезең суреттелген. Басты кейіпкер президент командасындағы мемлекеттік қызметкер. Оның өмірі арқылы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы қиын кезең мен елорданы көшірудің түйткілдері шынайы бейнеленген. Бастапқыда бұл бастамаға бірқатар саясаткерлер сенімсіздік танытса, енді бірі тіпті кедерік келтіреді. Соған қарамастан елбасының ерекше ерік-жігері мен табандылығы арқасында маңызды жобаны жүзеге асыру мүмкін болды. Бұл біз ескерген алғышақтардың бірі ғана. Тарихты ескелсақ, Жәнібек хан бірден мынандай сұрақ қойыпты. Үлкен кілемнің ортасында тұрған кесені, кілемді баспай ала аласың ба? Әрине ол мүмкін емес. Қазақтың көне ел ордасы, халқымыздың бастауы болған, қасиетті орны Ұлытауда болғанын ұмытпауымыз керек. Көптеген хандар өз ордасын сонда тіктен. Бұл жер көшпенді халықпен дала мәселелерін шешуге де, басқаруға да ыңғайлы дәл орталықтағы орда болған. Елорданы Алматыдан Астанаға көшіру тарихи шешім. Мұндай тоқтамға келмес бұрын елбасы мәселені жан-жақты зерттеп зерделеген. Осы орайда өзге елдермен өз мемлекетіміздегі тәжірибе негізге алынған. Вокруг города необходимо посадить деревья. Защитят от ветра и пыли. Будет зеленый пояс. В будущем мы соединим его с Кочетавскими лесами. Ну что, Любиш, у нас почвы агрессивные, саланча. Я сомневаюсь, что здесь что-то вырастет. А ты не сомневайся, Андрей Георгиевич. Думай, как сделать. Вон Израиль. В пустыне все выращивают. Наш казахский хан Джангир смог остановить пески, сажая вокруг ставки деревья, приглашал из-за рубежа специалистов. Его сосновый бор до сих пор растет. В общем, нам нужны новые решения. Туынды нақты деректерден тұрады, яғни фильмдегі кейіпкердің барлығы тарихи тұлғалар. Әрі киноның кей жерлерін сол тұста түсірілген видеолармен көмкеру ақиқатты айшықтай түседі. Жалпы туындыны түсіру бір жылға жуық уақыт алған. Нұрсұлтан Назарбаевтың рөлін белгілі актер Мұрат Ақманов сомдаса, президенттің дауысын Ерлан Қасымжанұлы айнытпай салады. Сәтті түсірілген фильм қалың көрерменнің көңілінен шықты. Сондайынтамен қарап шықтық. Бұл жаңа Астананың қалай салынған жөнінде кино. Әрине, Нұрсұлтан Әбішевтің ролін өте жақсы орындады, артист өте жақсы сондай немен етілген. Сосын бұнда документальный жағда болды. Енді екеу художеспен документальный аралас өте жақсы болды сөйлі. Бұл киноның негізгі мақсаты біздің халыққа, енді негізінен жастарға жаңа Астанамыздың қалай құрылғаны, қалай салынғаны туралы үлкен мағына беретін кино. Енді елбасының өзінің шешімімен осындай бір әлем көрсеткен әдемі Астананы салу, бұл оңайлықпен келген жоқ. Барша жастар осына ұғынуы керек. Және болашақта әр адам өзінің елінің дамуына, Астананың одан әрі көркеюіне біз секілді жастар жұмыс жасау керек деген мағынада түсірілген кинолардың бірі өте сәтті шыққан туынды. Жуырда фильм қалың көрерменге жол тартпақ. Рауан Дәли, Нұрлан Идеріп, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.